Отырар телеарнасындағы халықпен бейлік бағдарламасының демеушісі, Мобил Плюс электроника және тұрмыстық техника дүкендер желісі. Кеш қадірменді көрермен, Отырар телеарнасының тікелей эфирінде халықпен бейлік бағдарламасы дүйсен бүгінгі жұмысын бастайды. Сіздермен бірге әріптесім Шудин Саитов және мен Жанерке Хумар. Эфир телеканала «Отырар» продолжает программа «Народы власти». Как всегда, с вами вместе ведущий моя коллега Жанерке Хумар и я Шудин Саитов. Студия қонағымен танысып болыңыздар. Біздің бүгінгі қонағымыз Әл-Фараби ауданының әкімі Рашид Мыңбаев мырза келіп отыр. Қош келдіңіз. И разрешите представить нашего гостя, аким Аль-Фарабийского района, Рашид Мамытович Мыңбаев. Он же ответит на все ваши вопросы. Уважаемые телезрители, звоните по номеру телефона, который вы видите на экранах своих телевизоров, 21-44-50. Также мы вещаем сейчас в прямом эфире нашего официального канала Instagram Отырар.кз. Также там можете отправлять свои сообщения, свои комментарии, мы обязательно их зачитаем. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирде болғандықтан Әл-Фараби ауданына қатысты кез келген сұрағыңызды қабылдаймыз. 21-44-50 байланыс телефон номеріміз, біздің инстаграмдағы ресми парақшамызда да тікелей шығарылымда отырмыз. Сондай-ақ экранда көрсетілген WhatsApp номеріне хат жазып сұрақ қойыңыздар. Біз сіздерді тыңдауға дайынбыз. Рашид Мамытұлы, айтыңызшы, ең алдымен осы атқарылып жатқан жұмыстардың нәтижесіне қысқаша тоқталып өтсеңіз. Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер. Әл-Фараби ауданы өздеріңіз білесіздер, ең орталық аумақ болғандықтан да барлық халықтың назары осында. Және де Әл-Фараби ауданында мәдени қоғамдық нысандардың барлығы көпшілігі осында орналасқан. Сондықтан да біздің негізінен тазалық жағына, инфрақұрылымның дамытылуына, ауылдардың қалыпты жағдайды ұстауына аса көңіл бөліп отырамыз. Енді атқарылып жатқан жұмыстарға қысқаша тоқталып өтетін болсақ, жалпы Әл-Фараби ауданында инфрақұрылым 99%-да 7%-ға шешілген. Яғни электрожарығы, ауыз су 99%-да 8%, газ 99%-да 7%, және кәріз жүйесі 86% біздің ауданда қамтылған. Сонымен қатар шалғай елді мекендерге тоқталатын болсақ, бізде мынау Сәуле мөлтек ауданы бар, Текесу елді мекені бар, 275-ші, 195-ші орамдар бар. Осы жерлерде кішкене кейін қосылған ауылдар болғандықтан да, шалғай орналасқандықтан да кішігірім мәселелері бар. Мысалға 195-ші орамда электр жарығы мен ауыз су шешілген. Қазіргі таңда сол табиғи қамтудың соңғы этабы жұмыстары жүріп жатыр. Жыл соңына дейін 195-ші орам толық газбен қамтылады. Ал 276-ші орамға келетін болсақ, бұнда ауыз су мәселесі, электр жарығы қазір мемлекеттік сатып алумен орнату жұмыстары жүріп жатыр. Келесі жылдың ортасына дейін газ толықтай қамтылатын болады. Сол жағдайда да біздің пайыз көрсеткішіміз көбейе түсетін болады. Ал енді кәріз жүйесіне келетін болсақ, яғни канализация, жалпы жаңа айтып кеттім, Әл-Фараби ауданы 86% қамтылған. Биылғы жылы осы наурыз Самал бір мөлтек аудандары кәріз жүйесімен қамтылу қазір жаз айларында жұмыстар басталады. Ол қамтылып аяқталған жағдайда жылдың соңында кәріз жүйесімен қамту бізде 90% құрайтын болады. Түсінікті. Бізге келіп түскен қоңырау бар екен, қабылдап үлгерейік. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз сізді. Слушаем вас. Здравствуйте. Алло. Говорите. Сәлеметсіз бе. Здравствуйте. Говорите, слушаем. Я вот такой вопрос хочу задать. Я уже мне под 60 лет, мои дети ходили, вот внуки хотят. Вот этот стадион «Спартак», особенно меня интересует бассейн. Конкретно вопрос можете задать? Короче, он уже третий год не работает. Ладно, пандемия, я даже... Как бы его запустить? Он спасибо сейчас принадлежит большое. Балансу Ауэзова университету. Спасибо большое. Рахмет, насколько мы знаем, бассейн «Спартак» он принадлежит Южно-Казахстанскому университету. Мы обязательно пригласим представителей этого университета в ближайшее время, и они смогут ответить на ваши вопросы. Сегодня у нас аким Аль-Фарабийского района. Мы принимаем вопросы касательно именно этого района. Да. Хороший вопрос, в принципе. Мы на заметку возьмем. Тоже университету тоже передадим. Такие пожелания людей.
Енді айтыңызшы, осы спорт алаңшалары демекші Әл-Фараби ауданында биыл қанша алаңша пайдалануға беріледі және берілгендері бар? Жанетке өте орынды сұрақ. Біздің жалпы Әл-Фараби ауданында 33 қазіргі таңда ашық спорт алаңшалары бар, яғни аулалары да орнатылған. Сонымен қатар осы өткен жылы 18 спорт алаңшасы күрделі жөндеуден өткен болатын. Енді биылғы жылы қала әкімі Мұрат Дүйсенбековтің қолдауымен және мәслихат депутаттарының қолдауымен 25 спорт алаңшасын жаңадан соғуға жоспарлап отырмыз. Ол яғни осы биылғы жылы пайдалануға беріледі деген ниеттеміз. Я прошу прощения, у нас телефонный звонок. Здравствуйте. Здравствуйте, я бы хотел задать такой вопрос. Относительно тому, что сносят 8-ю школу. Ведь это наша история, нет ли других решений, например, отреставрировать школу или перенести в другое место, например, на место 10-й школы. Спасибо большое. Да, очень актуальный вопрос. 8-я школа, вы знаете, потребность туда очень большая. Все, которые живут в окружности, все желают попасть в 8-ю школу. Поэтому сейчас идет пристройка к этой школе, то есть расширение для учащихся. Вот работы вот скоро начнутся, да, вот летнее время начнется. Уважаемые телезрители, что касается 8-й школы, мы не раз снимали несколько материалов. Вы можете на нашем официальном аккаунте в YouTube посмотреть и ознакомиться. Итак, скажите, пожалуйста, очень много вопросов касательно вывоза мусора. Сколько компаний обслуживает и есть ли вообще проблемы сейчас? Да, у нас в городе есть 400 дворов, из них 178 контейнерных площадок. Их обслуживает у нас три компании. Вот жители сами добровольно выбирают определенную компанию и заключают договор и оплачивают. Остальные компании уборку мусора, вывоз мусора ежедневно должны требовать сами жители. Конечно же, мы акимат берем тоже, держим это все на пульсе, на контроле. Но как бы вот с контейнера убирать бытовой мусор, это чисто прямые отношения жителей с компанией. С самой компанией, да. У нас тут приходит сообщение, давайте начнем, перейдем к вопросам. Когда начнут работы по установке фонарей, освещения по улице Ондерсте, бывшая МЖК? Давайте сперва остановлюсь на проделанной работе. Қазақша айта берейін, жарықтандыру мәселесі бойынша бізде жалпы 404 көше бар. Көшелері жарықтандыру бойынша, иә? Иә, жарықтандыру мәселесі. 103 жарықтанған. Сонымен қатар 400 аула бар, оның 393 жарықтанған. Яғни көшелері бойынша біз биылғы жылы 50-ден астам мектепке барар, балабақшаға барар жолдардағы жарықтандыру бойынша ұсыныс берген болатынбыз. Енді ол ГЧП бағыты бойынша энергетика басқармасынан жарықтандыру жүргізіледі. Енді оны биылғы жылы 22 көшеге бюджеттен қолдау тапқан. Ол көшелерді айтып өтсем, мен бір қатар көшелер бар. Негізінен шетте орналасқан мөлтек аудандарда осы жалпы 22 көше жарықтандыру жыл соңына дейін жүргізілетін болады. А келесі жылға біз тағы да 50 көшені жарықтандыру бойынша өтінім ұсыныс дайындап отырмыз. Осы көше бар ғой, ішінде арасында өндірісті деген бывшая промышленная. Да, промышленная Есіл көшелері 800 метрден тұратын бұл көше бар. Тағы да хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз сізді. Слушаем вас. Здравствуйте. Алло. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз, айта беріңіз. Здравствуйте. Здравствуйте, говорите. У меня вопрос я хочу задать. Говорите, слушаем вас. Значит, по поводу незаконного строительства. Наш сосед выкупил участок, на котором находился жилой дом. Он снес этот жилой дом и без всяких документов, без согласования с соседями начал возводить производственное здание, а конкретно гостиницу. Адрес какой? На сегодняшний день он уже возвел 3 этажа. Адрес какой у вас? Угол Молодая Гвардия и угол Дулати. Это ваши? Напротив противочумной станции. А куда обращались вы? А? Куда обращались? Мы не обращались, мы хотели с ним по-хорошему говорить. Что так не положено. Он нас послал подальше, типа, что хочу, то и делаю. Мы не знаем, к кому обратиться, чтобы получить реальную помощь. Спасибо. Рахмет, Хабарлысканыңызға.
Да, спасибо за вопрос. Бізде құрылыс бақылайтын басқарма бар, газ басқармасымен бірлесіп, мына мекенжайды мен жазып алдым, Дулати Молодая гвардия көшесін, арнайы барып, бетін анықтайтын боламыз. Немесе бұл сұрақ қойған тұрғын, то есть жительница, которая задала вопрос, может напрямую письменно нам обратиться, мы создадим группу совместно с ГАЗом и выйдем на место и проверим наличие разрешительных документов. Тогда хабарласқан көрерменіз бар екен. Сіз тікелей эфирдесіз, сәлеметсіз бе? Слушаем вас. Айта беріңіз. Мы хотели вопрос задать. Говорите. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Задавайте вопрос. Сейчас только вы ответили на вопрос, что у нас заключены договора по вызову мусора. Вы знаете, до сегодняшнего дня ни за тот год, ни за этот год с нами договор никто не заключил. Да, мы понимаем, что мусор вывозят, но посмотрите, в каком беспорядке и почему нету договоров. Нам объясняют. Мы просим, принесите нам договор, мы будем оплачивать. Нам говорят, что мы выкупили компанию «Орион», и мы никаких договоров не будем вам приносить, и вы будете оплачивать. А что за такое? Мы деньги платим без ничего, что ли? Угу. Это как? Понятно? Где вы живете? Извините, сегодня все на договорах, и пусть будут какая-то компания, кого не выкупила. Должен быть договор. Адрес скажите, пожалуйста. Айбергенова, 5А. Спасибо большое. Что в этом случае делать? Енді бізде Шымкент қаласында анау бытовой мусорды шығаратын Альфа-Роби аудан үш компания бар. Шымкент спецкомплекс, жауапкершіліктері шектеулі, Экоспецтранс және арнаулы автокөлік. Бұлар, яғни тұрғындармен тікелей договор құтыра тұрып, бұл жерде енді тікелей дамком инициатор болу керек, бас көтеріп осы договор тұрайық деп, бәрі тұрғындарды үгіттеп, мына белгілі бір компаниямен договор тұрғын түсіндіріп, соны келісімшартқа тұрсын. Мен бұл мекенжайдың адресін жазып алдым, енді бақылауда ұстаймыз, мамандармен арнайы шығып, түсіндіру жұмыстарын дамкоммен жүргізетін боламыз. Рахмет. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз сізді, айта беріңіз. Мен Рашидин Байыпқа бір екі сұрағым бар еді, соны қойсам рұқсат етесіздер ма? Иә, айта беріңіз, тыңдап отырмыз. Мен Ақбай микрорайонынан тұратын едім, мынау бізде жарық мәселесі қиын болып тұр. Сәл жел тұрса, жаңбыр жауса, светіміз өшіп қалады, күндіздер 2-3 мәрте өшіп қалады, сол мәселені шешсе деген едік. Жаңа екінші сұрағым мынау канализация жөнінде. Общий канализация біздің осы Ақжайық микрорайоны түсе ма түспей ма, биылғы жылғы жоспарда бар ма жоқ па, соны білгіміз келіп жатыр. Рахмет хабарласқаныңызға. Рахмет сұрағыңызға. Ақжайық мөлтек ауданы бар, бізде қаланың шет аумағының бірі. Одан бөлек бізде сәуле жаңағы 195-270 орамдар бар дедім ғой. Иә, соңғы кезде осы соңғы 3 аптадай болды. Мына дауылдың салдарынан біріншіден, екіншіден магистральдік жарық тарату жүйесінің тарапынан біраз свет өшірулер орын алды. Қазіргі таңда энергетика басқармасымен тығыз осы мәселені бақылауда алып отырмыз. Яғни қанша рет свет өшті аптасына, айына өшкен бәрін талдау жүргізіп, ақауларын жөндеу бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді алдағы уақытта я орын алды біраз свет өшу, енді бақылауды жөнделеді ғой, шамалы магистральдық линиялардың дауылдың салдарынан біраз ақаулар орын алды, яғни авариялар болды, солдың салдарынан біраз жөндеуге уақытында біраз уақыттар өшті. Енді алдағы уақытта свет өшу қайталанбайды деп ойлаймын. Жаңа екінші сұрақ бойынша кәріз жүйесі, канализацияны жаңа айтып кеттім ғой, 86% Альфа-Рабиде биыл қазір жаз айларында ақша бөлінуіне байланысты Наурыз, Самал 1 мөлтек аудандары канализация жүргізіп жатыр. Ақжайықта жүргізіп жатыр. Ақжайық бойынша айтатын болсам, Ақжайықта өзі 10 көше бар бізге қарасты. 10 көшеге сметасы әзірленіп қойған, бюджеттен қолдау тапқан жағдайда келесі жылы жүргізілетін болады. Келесі жылы, жоспарда келесі жылда тұрған. Биылға қаржы бөлінген жоқ. Түсінікті. Сәлеметсіз бе, сұрағыңызды қоя беріңіз. Алло. Слушаем вас, здравствуйте. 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 Скажите, пожалуйста, я обращаюсь к вашему гостю. Когда в автобусах перестанут работать кондиционеры? Все поликлиники переполнены простуженными людьми. Мы вас очень просим, примите какие-то меры, пока вирус не начал с новой силой быть. Спасибо. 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 Хороший вопрос. Этот вопрос
по общественным транспортам часто возникают вопросы вот, по маршрутам, по времени и по, в общем, по качеству перевоза. Но перевозка пассажиров относится непосредственно к управлению транспорта. Я вот этот вопрос, наверное, подниму перед управлением. Рахмет. Құрметті көрермен, біз жалғастырамыз. Студия қонағы Әл-Фараби ауданының әкімі Рашид Мыңбаев мырза. Әл-Фараби ауданына қатысты кез келген сұрағыңызды қабылдаймыз. Хабарласыңыздар 21-44-50 біздің тікелей байланыс телефон номеріміз. Дәл қазір бізге қоңырау соғып хабарласып отырған көрерменіңіз бар. Қабылдаймыз. Сәлеметсіз бе, сұрағыңызды жолдай беріңіз. Саламат. Біз Жабадам шағын ауданының басқарушы Ислам Ұстойчи. Енді сұрағым мынандай ғой. Айта беріңіз, тыңдап отырмыз. Қарабастау жақтың тегісудің су келеді да, ағыры шығаратын. Он жылдан астан болды, ЖКХ-ның балансында болғаны не, олар суы жібермей қойды. Соған бір көмек берсеңіз, бізге су, ағыры шығаратын су болса, ағаштар бәрі құрғап атыр. Жападам уже, Карл Маркс деген уже құрғап кетті, енді Жападамға өтіп атыр. Құрғақты, соған су беру көмек берсеңіз. Рахмет, хабарласқаныңызға. Саламас па, Тойчбек аға. Бұл ағамызды жақсы білеміз, бізде сол орам басқарушысы Жабадам мөлтек ауданында. Енді ол канал бойынша өзіңізбен Тойчбек аға осыдан бір жарым ай бұрын барып, каналдың басына барып проблеманы көрген болатынбыз. Жалпы бұл Қарабастау каналы Текесудан келетін үлкен канал. Соның қазіргі таңда 500 метріне смета жасалып, табиғат басқармасына ұсынылған болатын. Өзіңіз білесіз, былтырдан бізге осы каналдардың бәрі табиғат басқармасына қарасты. Енді қосымша сол табиғат басқармасымен бірлесіп тағы жұмыс жүргізетін боламыз алдағы уақытта. Су беріле ме алдағы уақытта енді? 500 метрде бізде бетондау жұмыстарына қажет етеді. Соң ақша бөлінген жағдайда бетондау жалғасса, суды қайта жіберуге болады Жабадам тұрғындарына. Тыңдап отырмыз сізді, құрметті көрермен, сәлеметсіз бе? Слушаем вас. А почему вы мне не ответили на вопрос? Ну, пожалейте людей, пожалуйста. Задавайте, пожалуйста, вопрос. Пожалуйста, почему гость нам не ответил на вопрос? Будут ли в автобусах кондиционеры? Вы понимаете о том, что мы будем опять с коронавирусом? Сейчас ответят на ваш вопрос. От того, что заходим туда в покрыт. Сейчас на ваш вопрос ответят. Сейчас на ваш вопрос ответят. Отвечайте. Здравствуйте, здравствуйте. Я просто ответил на казахском, вы, наверное, не поняли. Поняли? Давайте на русском отвечу. Вообще, вот все предложения, организацию управления пассажирского транспорта непосредственно к Альфа-Рибскому району не относятся. Мы, конечно, ваш вопрос донесем до соответствующих структур, то есть управлению транспорта автомобильных дорог, чтобы прохладные дни особо кондиционер не включали. В общем, передадите, передадим, да? Вопрос, поступающий на наш WhatsApp. Когда начнут работы по укладке тротуаров по улице Терешкова, Ундресты, Есель и Застенная? Хороший вопрос. Вообще мы жалпы ұсыныс бердік. Бізде бірқатар жолдарды жөндеуді қажет етеді. Және бірінші кезекте категорияға бөлінген. Бірінші кезекте топырақ жолға тас төсеуді қажет етеді. Екінші кезекте ескі жолдар жөндеуді қажет етеді. Және де асфальт жоқ жерге асфальт салу қажет. Тиісінше осы жол салынған жерлердің бәріне тротуар салынуды қажет етеді. Терешкова мөлтек ауданында көп жерлерде бұрынғы ескі қала болғандықтан, мөлтек аудан болғандықтан тротуар салынбаған. Сонымен қатар мынау биылғы жылға біз бюджетке өтінім беріп отырмыз. Терешкова орамы дейді ғой, өзі үш көшеден тұрады Терешкова. Соның асфальттау беріп отырмыз, және мектепке балабақша баратын жолдарға, тротуарға ұсыным күздегі уточнениеге беретін боламыз. Да, давайте переведу вопрос, просто на русском задавали. Уже осенью будут вопросы сейчас на рассмотрение, да? Да, мы будем, сметная документация готовится на уточнение бюджета, которое состоится в августе или в сентябре. Мы подадим на проведение тротуарных работ. Спрашивают, будут ли менять остановочные пункты по улицам Жансугурова, Терешкова и Ундреста? Когда? Там же, да? Да. Опять же, вообще в территории Альфа-Рибского района... Я прошу прощения, давайте сейчас ответим на телефонный звонок и сразу продолжим. Да, слушаем вас, здравствуйте. Алло, добрый вечер. Добрый. Меня зовут
Чивара, я являюсь домкомом дома по улице Иляева, дом 70. Так. Я бы хотела узнать, кто проводит уборку двора нашего. Вот последние 4 месяца мы вообще не видим, какая компания у нас убирает. Двор у нас не убирается. В прошлом году у нас уборку двора проводила компания «Жасулкала». А вы договор заключали в этом году? Договор? С кем надо было заключить договор? Ну, с компанией. К нам никто не приходил. Сейчас на ваш вопрос ответит таким. Ага. Здравствуйте, Севара. А по внутренней квартальной уборке, вы знаете, у нас 400 дворов, по ним определены два подрядчика. Это то Нурики Азия Бизнес и второе то Айдинбек. Они должны вот 4 раза в неделю убирать, косить газон, траву, убирать соответствующий мусор и обрезку деревьев. Mm-hmm. Соответственно, вы, если находитесь по улице Ганилеева, скорее у вас то Айдинбек. Я тоже для себя ваш адрес записал. Мы заявку завтра подадим, чтобы провели соответствующие работы. Вот сообщение, если с консультанта вы утрех, салимет себе мультик, саули мультик ауданда и тирдин мультик селера каншогун нюмбера са сужатар лакаттар да жатты дейді. Акимнің инстаграмына да жаздық жауап болма дейді. Қанғас иттер толу жүреді, осыларды қолғалсаңыз екен. Жақсы, мәселе түсінікті. Алдында мәселе көтерілген болатын, шын мәнінде. Бұл иттердің өліксілерін тазарту бойынша біз ветеринария басқармасымен бірге біраз жұмыстар жоспарлаған болатынбыз. Бірлерсі қоқыстарда және аңдардың өліксілерін тазартқан болатынбыз. Алдағы уақытта да қосымша тазарту жұмыстарын жүргіземіз. Түсінікті. Тағы да сұрақ бар екен. Сәлеметсіз бе, Жангелдин 18-ші үйге балалар ойнайтын алаң қажет дейді. Үлкен 100 пәтерлік үй алаң өте қажет болып тұр дейді. Өтініш сізден балалар алаңшасын салып берсеңіздер екен. Рахмет дейді. Осы сұрақтың негізінде жалпы биыл қанша балалар алаңшалар абаттандырудан өтеді, соны да толықтырып өтсеңіз. Көп тұрғындардың, мына көп қабатты тұрғын үйлерде тұратын тұрғындардың бәрін мазалайтын мәселе бұл абаттандыру. Яғни балалар ойын алаңшасы болса дейді. Скамейка, урна болса дейді, және де мынау ашық спорт алаңшалары болса дегенде көп жерде сұрап жатады. Жалпы бізде 400 аула болса, соның 285-ге жуығы соңғы 5 жылдан ауқымды жұмыстар атқарылған нәтижесінде абаттандырылған. Биылғы жылы 50-ге жуық ауланың жер рәсімдеу жұмыстарын аяқтап, сметасын әзірлеп бюджетке ұсынған болатынбыз. Енді қаржы бәріне жете бермейді, соған байланысты бізде биыл жалпы 27 аулаға қаржы бөлінді, ол да енді әрине аз қаржы емес. Мен де Жангелдина бойынша айтып кетейін. Биыл абаттандыратын ауылдардың ішінде Жангелдина 16Б үйі бар. Тағы да Желтоқсан көшесі екен. Жангелдинадан Жангелдина 8 және 8А үйлері кірген екен. Осы Жангелдинадан 2 ауылға кірген екен. 18 жоқ қой, иә? 16 бар екен. 16Б. Негізі жалпы осы қай аулалар абаттандырудан өтеді, осындай ақпараттарды тұрғындар қайдан біліп отыруға болады? Енді бізде негізінен көп мынау тұрғындар өтініш жасайтын аулаларын тездетіп істеуге тырысамыз. Оның үстіне мына ауланы істер кезде биылдан былтырдан бастап жер актісі Әл-Фараби ауданы әкімдігінде болу керек. Соған сәйкес те көп жерлерде мына тар аулаларда жер тар болғандықтан да аула детальдарын қоятын орындар болмай қалады. Көп ауылдар спорт алаңшасын сұрайды. Спорт ашық алаңшасын қою үшін ұзындығы 24 метрде, ені 12 метр площадка керек. Көп жерде ол жоқ, әрине. Соған жаңа сіз қай аулалар абаттандыратын оқып отырсыз ғой. Сол ақпарат нақты тұрғындар өздерінің ауласы крема жоқ па білу үшін қайдан білуі? Әрине, әрине, бұл жақында бюджеттен өткен аулалар, алдағы уақытта бұны әлеуметтік желіден жариялайтын боламыз. Немесе бізде әкімдікте инфраструктура бөлімі бар, сондан хабарласып білсеңіздер болады. Номерін айтып өтсеңіз. Және де бізде сонымен қосымша айтып кетейін, менде әрбір бейсенбі күні қабылдау жүргіземін, азаматтарды тікелей қабылдаймын, немесе әрбір дүйсенбі күні тікелей эфирге шығып отырамын. Сол жерде де сұрақтар қойып алсаңыздар болады. Және де мен орынбасарларымда өзінің графигіне сәйкес аптасына екі рет осындай кездесу қабылдау өткізіп отырады. Әлеуметтік желіде, иә? Бір рет әлеуметтік желіде, бір күн тікелей.
Ткелее. У нас телефонный звонок, слушаем вас. Здравствуйте. Слушаем вас. Салимет, тебе тогда вот мы сызды. Говорите. Сурак бомба. К сожалению, нету. И еще один телефонный звонок. Слушаем вас. Здравствуйте. Саламатсыз. Айта верміз, тыңдап отырмыз. Саламатсыз. Мен мынау Оранбай Хатира Парнин көшесін едік. Біз 2017-тен бері біздің көше істелмейді. Осына Ержан Мұрса бізге өткенде айтқан еді. Майда бастап береміз. Қандай көше дейді? Бәсіпор, у нас әрбішат енді шоттасы отырды. Ешқандай результат жоқ. Қандай көше дейсіз? Біз мына Парнин көшесінде тұрамыз ба, Сәркенде? Пармен көше дейсіз ба? Пармен көшесі. Қай микрорайон? Бізде, құрметті көрермен, бізде қазір Әл-Фараби аудан әкімі отыр, сондықтан да Әл-Фарабиге қатысты сұрақтарыңыз болса жолдаңыздар, біз сіздерді тыңдауға дайынбыз, бірақ дегенмен де сіз өзіңіздің әріптесіңізге жолдайсыз деп үміттенеміз. Құртпай, эфирде, тікелей эфирде тұрғындар уақытын тиімді пайдалана отырып, атқарылып жатқан жұмыстар қысқаша айтып кете берейін. Жаңағы тас жолдар бойынша бізде. Давайте сейчас мы телефонный звонок. Да, хорошо, конечно. Слушаем вас, здравствуйте. Алло. Говорите, слушаем. Добрый вечер. Добрый. Вот у меня вот такой вопрос. В парке «Мир фантазии» со стороны улицы Аскарова, рядом с аттракционом «Ниагара», расположен место сбора мусора. Вот. И вот не первый год сжигается мусор прямо в парке, когда долгое время не вывозят мусор. Вот обратите внимание. Это видно потому, что находящиеся рядом с мусором многолетние деревья заживо сожжены наполовину. Адрес какой? Это вредительство экологии. Адрес можете повторить? Вот. Обратите внимание. Адрес можете повторить? Адрес можете уточнить? Подальше от деревьев и зеленых насаждений. А можете адрес уточнить, пожалуйста? Это «Мир фантазии», «Мир фантазии», вот я говорю, место сбора мусора рядом с улицей Аскарова. Рахмет. Ага. Да. И какие меры будете предпринимать? Ну, конечно, мы вот «Мир фантазии», технопарк, развлекательный парк у нас в центре города, да, наверное, есть такие нарушения по сбору мусора. Мы, конечно, примем меры, проведем рядовые мероприятия. Тут спрашивают, здравствуйте, почему полностью наш куратор забросил последние дома, верхний Отрар, 40, 41, 38, 42, 43, на территории ужас, до него не дозвонится, никто из ответственных давно сюда не заглядывал. Просьба от жителей. Я для себя записал ваш адрес, непосредственно прямо завтрашний день проведем уборочные мероприятия. Рахмет. Рашид Маматулла, айтыңызшы, енді мынау асфальт төсеу бойынша. Қанша көшелерге жұмыс жүргізіліп жатыр? Әл-Фараби ауданында 80% көшелер асфальттанған. Асфальт қажет ететін бізде 32 көше бар. Және де асфальтты жөндеу қажет ететін 38 көше бар. Сонымен қатар мынау топырақ көшелердің 10 шақырымына бейіл тас жол төсеуге автомобиль жолдар басқармасымен сондай келісім бар, сондай қаржы бөлініп, олар осы жаз айларында тас төсеп береміз деген шалғай орналасқан елді мекендерді осындай жұмыстар жүргізетін болады. Және де біз енді жоқ 32 көшеге арнайы сметасын жасалып, жылда мына уточнениеге беріп өтініш жасап отырамыз. Әрине біздің ауданымыздың көп асфальттанғаны, жаңағы тұрғындар сұрақ қойғандар, тротуар болғаны, мектепке балабақша барғанда жарқын болғаны, әрине ол қажет нәрсе. Бізде ол бойынша жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Сонымен қатар мына ирригационная система бойынша да айтып кетсем, өздеріңіз білесіздер, мына қатты жаңбыр жауғанда кейбір орталық көшенің өзінде, мына шалғай жатқан елді мекендерде, тем более мына көлшіктер орын алады, пайда болады. Биылғы жылдың өзінде мына 8 көшеге ирригациялық жүйе, арықтар су тез ағып кететін жоласты арықтар жасап жоспарланған болатын, 101 миллионға оның сметасын әзірлеп беріп отырмыз. Одан бөлек жалпы 24 шақырым жол бар бізде ирригациялық жүйе. Енді қаржы бөлініп жатса, күз айларында тағы ұсыным беретін боламыз, өтінім беретін боламыз. И вот давайте еще на вопросы наших телезрителей. Здравствуйте. Может ли Аким ответить, что будет со старым городом после прокладки дороги Кунаева, спрашивают? И вообще, что касается старого города, там очень много вопросов. Решены ли они? У нас экс-аким Аль-Фарабийского района, Габит Патшаханович Маулинкулов, когда был, он говорил, что уже на стадии
решение эти вопросы. Как сейчас обстоят дела? Если вы в курсе, стратегическим одним из стратегических вопросов это является продление проспекта Кунаева, который полностью проходит через Аль-Фарабийский район. Сейчас ведутся оценочные работы по выкупу домов, земель. Непосредственно от течения уже третьей недели, если не ошибаюсь, по дате, Старый город, рынок строительных материалов наполовину сторону Атикипы закрыли, потому что правая часть коммерческих объектов будет снесена. Сейчас ведутся... Для дороги, да? Да, для расширения улицы Кунаева. Uh-huh. Сейчас непосредственно ведутся земельным управлением оценочные работы. Uh-huh. Соответственно, оценочная компания будет оценивать квадратуру здания, стройматериал сам и участок земли. Соответственно, будет рыночная стоимость оплачена для хозяев. Құрметті көрермен, Әл-Фараби ауданына қатысты кез келген сұрағыңызды жолдаймыз. Хабарласыңыздар 21-40-50 тікелей байланыс телефон номеріміз. Біз сіздерді тыңдауға дайынбыз. Вот вы принесли здесь еще по освещению. Да. Хотел бы обратить внимание телезрителей и владельцев частных офисов, объектов, да, крупных. Вот выделяются средства из бюджета по поддержке акима города. Вот в центральной части, например, вдоль Кунаева, вдоль улиц Туркестанская, Бауыржан Момышлы, многоэтажки, все будет проведено ночное освещение, ночная подсветка, как бы сказать. В этой связи хотелось бы хозяев высокоэтажных объектов, офисов, гостиниц, хотелось бы попросить, чтобы за счет произвели ночную подсветку. Это, конечно, дает большой облик городу. Ну, надеемся, что прислушаются. Түсінікті. Бағана сұхбаттың басында спорт алаңшалар жайлы сұрағымыз кішкене ортасынан бұзылып қалды, соны аяғына дейін айтып кетсем. Сұрақ қойып отқан көрермендеріміз бар. Бізде де мекенжайлар да бар. 25 спорт алаңшасы бюджеттен толық қаржыланды. Алдыңғы жылдары енді 5-10 алаңшадан соқса, биылғы жылы қала әкімінің қолдауымен әр ауданға осы 25-30 алаңшадан бұқаралық спортты дамыту мақсатында көптеген алаңшаларға қаржы бөлінді. Яғни Әл-Фараби ауданында қазіргі таңда жер көлемі мүмкіндік беретін осы нақты 25 спорт алаңшасының жер телімдері әзір болғандықтан біз бюджетке өтінім бердік, 100% қолдау берді. Одан бөлек қосымша айтып кететініміз, бізде Серік Түлбасов ірі кәсіпкер, Шымкент Плазаның компаниясының директоры, сол өз есебінен биылғы жылы 7 спорт алаңшасын тегін соғып беріп жатыр. 14-еуі қала күні қарсаңында өткен көктем айларында ашылды. Енді күз айларында осы тағы да бір 4 алаңшасын соғып береміз деп. Әл-Фараби ауданында тек қана. Басқа да ауданда әрине өздерінің спонсорлары соғып жатыр ондай жұмыстар. Біздің ауданда осы 7 спорт алаңшасы. Жыл соңына дейін аяқталмақ, 25 спорт алаңшасының құрылысы. Иә, біз уже мынау тендер процедуралары келесі аптадан уже жүргізілетін болады. Яғни осы тамыз айының орталарында мердігер анықталса, яғни ол бір ай бір жарым айда көп уақыт талап етпейтін жұмыстар, ол яғни 42 соңына дейін пайдалануға берілсе, нұр үстіне нұр болар еді. Және көріктендіру бойынша айта берсем, енді Әл-Фараби ауданы жәнелде сұрақтарымен уақытын тез өтіп кетіп жатыр, біраз баяндама айтылып та үлгермей қалып жатырмын. Енді көгалдандыру, негізгі тазалық Әл-Фараби ауданы орталық аумақ болғандықтан негізгі мәселе биылғы жылы көгалдандыру жұмыстарын Билстрой компаниясы жүргізіп жатыр. Бұл нарықтағы бірінші рет шығып отқан компания. Соған қарамастан бұл компания, өзіңіз көріп отырсыздар, орталық аумақтың бәрінде гүлдер егіліп, уақытылы талдар әктеліп, жалпы талдар егу, көп жылдық гүлдер егу жұмыстары қарқында жүргізілуде. Қазіргі таңда айтып өтетін болсақ, 72 көшенің бойында жалпы 18 мыңнан астам көп жылдық гүлдері отырғызылды. Сонымен қатар 6800-ден астам көп жылдық ағаштар отырғызылды. Ол жай ағаштар емес, мынау қылқан жапырақты, күлен, тут, емен, акация, ясен сияқты көп жылдық мынау. Түсінікті. Иә, хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қазір жалғастырамыз. У нас телефонный звонок, слушаем вас.
Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз сізді. Говорите. Құрметті көрермен, тікелей эфирде сіз айта беріңіз. К сожалению, звонок сорвался. Я осы шөптерді уақытылы ору, шөптерді уақытылы суғару, және мына гүлдерді уақытылы баптап ұстау, яғни әрине ол көшеде өтіп бара жатқан тұрғындарға мына онда тұрған несі бар дейтін шығар, мынау гүлдер жайқалып тұр. Әрине ол біздің қызметкерлер, 1500-ға жуық қызметкері бар, күндіз-түні дәрісін себеді, суын себеді, уақытылы баптаған арқасында осы өсіп отыр. Алдағы уақытта да мынау көп егілмеген жерлерге көп жылдық гүлдерді егу, күз айларында көп жылдық ағаштарды егуде әлде де жоспарымызда бар. Және де мынау сенбіліктерге тоқталып кететін болсам, Әл-Фараби ауданы наурыз айының басынан бастап сенбілік жұмыстарын өткізіп жатыр. Әр сенбіде біз белгілі бір ауланы барып толықтай талдарын кесіп, аулаларын жуып, тазалап, шөбін ору, осындай жұмыстарын сырлап, әктеп сондай жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Рахмет. Сұрақ келген екен, оқып жіберсек. Спрашивают, Иляева, 70, не приходят кураторы, никак до него дозвониться не могут. Несколько деревьев, которые уже обваливаются, их нужно обрезать. Вот, Тимур зовут. Адрес можете повторить? Иляева, 70. Вот, и дальше еще вопрос спрашивают, очень актуальный вопрос, многие задают. На Арбате бетон и кафель сушат воздух, и от этого идет испарение к нам. Можно его хотя бы ночью поливать? Совсем недавно была проблема, то, что фонтаны не работают на Арбате. Как этот вопрос решается? А и до вот этого, что сказали? 70, нет, поливают, тротуар поливают или что там? Не поливают. Из-за того, что не поливают. А газон не поливают? Да, испарение идет и жалуются жители. Если вам известно, уборочные работы в скверах, магистральных дорогах проводит ЛТД Турмыс. Они с 6 утра поливают магистральные улицы, вы знаете. В первую очередь на контроле чистота нашего сквера Арбата. Два раза в сутки, значит, 7 утра и 8 вечера бытовой мусор убирают, поливают, убирают, газон вовремя стригут. Этот вопрос непосредственно у меня на контроле. В 8 утра я сам обход там непосредственно каждый день делаю. Насчет обрезки деревьев, уборка территории по улице 70. Я для себя записал, заявку завтра подадим. Да, и чтобы куратор связался, уже две жалобы на ваших кураторов. Хорошо, я понял. Да. Будет ли реализован проект по восстановлению парковой зоны между улицами Есель и Застенной? Восстановление парковой зоны Есель, это интересно, в каком районе? Это раньше, получается, там был парк в районе, да? Недалеко от Терешковой. Ага. Давайте мы проведем, изучите, да? Изучим это, да, место, и посмотрим, позволяет ли для благоустройства. И если, сейчас как если с Кошкаратой? Вдоль Кошкараты. Благоустройство, нет, что-то. Да, благоустройство, да. Кошкарата непосредственно на управление дендропарка, дендропарка хозяйства. Но непосредственно мы тоже этот объект держим на контроле. Уборка мусора, обрезка деревьев и стрижка газона на постоянном контроле. От компании «Билдстрой» мы постоянно требуем. Там на постоянном контролируем. Да. И такой вот вопрос. Помните, по инициативе главы города за счет спонсорских средств украшали многоэтажки по проспекту Республики и выше, до Аскарова и дальше, по всему Толкихана. Дома, вы имеете фасады, да. Да. Некоторые жалуются нам, что где-то фасады облицовочные? Да, облицовочные, да. Если они осыпаются, куда нужно обращаться за помощью? Если вы в курсе, эта вся работа производилась за счет спонсоров. Бесплатно. За бюджет, да, бесплатно проводилась. Бюджетных средств там не было. Основная часть это была до конца улицы Республики, до конца улицы Токихана. Основные магистральные улицы были проведены ремонтные работы. Это было в преддверии культурной столицы СНГ. Вы, если помните, в прошлом году планировалось приезд многотысячных гостей. Для этого проводились вот такие санитарные работы. Облицовка центральных улиц была
обновлена. Если, да, конечно, будут средства, и других улицах будут проводиться такие же работы. Если где-то опадает, идет трещина, куда обращаться, спрашивают? Для этого обращается управление жилья. Там решают, да? Да? Все, спасибо. Рахмет сізге, бізге берілген уақытта мәресіне жеткен екен, сөз соңында айтарыңыз болса, мархабат дейміз. Енді эфирді пайдалана отырып, Әл-Фараби ауданының тұрғындарын тазалықты сақтауға, және өзіне көптеген кәсіпкерлік нысандар Әл-Фараби ауданында орналасқан, 1270-ке жуық дәмханалар ірілі-кішілі біздің Әл-Фараби ауданында орналасқан, тазалық мәселесіне назар аударып отырса, сонымен қатар қазіргі таңда полиция басқармасы активно жұмыс жасап жатыр. Бізде экология полициясы құрылған, халықтың назарына. Экология полициясы мына қоқысты уақытылы орындарына тастамау, бытовой мусорды есік алдына тастап кеткендерге толықтай айыппұлдар салынып жатыр. Жалпы тұрғындарды қаланы күтіп ұстауға, тазалықты сақтауға шақырамын. Рахмет. Соңғы келіп түскен сұрақты оқи салайын. Сәлеметсіз бе? Шәмші Қалдаяқовқа пешеход керек дейді. Лежаше полицейский қою керек болып жатыр, балалар сабаққа өте алмайды дейді. Шәмші Қалдаяқов скверінде жүрінде ма, әл Шәмші Қалдаяқов көшесі ма? Нақты жазбапты. Шәмші Қалдаяқов скверінде, яғни екі бетінде лежачі полицейский бар. Қазір қала бойынша байқасаңыздар, дорожный знақтарды, паласыларды краскілеу жұмыстары болып отыр, ол жаңартылатын болады. Қалдаяқов көшесі болса, онда ол республиканың оң жағы полностью Абай ауданына қарасты. Сол жақ бетіне Жангелдинаға дейінгі участоктеріне жүргіземіз мектептің ортасына. Рахмет келгеніңізге, сұхбат бергеніңізге, жұмыстарыңыздан тек қана сәттілік. Сіздерге де рахмет, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Ал құрметті көрермен, біз өздеріңізбен қоштасамыз. Бізбен бірге болғаныңыз үшін рахмет. Күн сайын отырар арнасымен бірге болыңыз. Ну, у нас в гостях был аким Әл-Фарабийского района Рашид Пембаев. Мы благодарим вас, что пришли. Приходите почаще к нам в гости. Спасибо. Ну а с вами мы прощаемся, уважаемые телезрители. Завтра в 20:00 главный доктор Шымкента Бахаджан Пазылов. Не пропустите. Спонсор программы «Народ и власть» – сеть магазинов электроники и бытовой техники «Мобил Плюс».